Assalamu alaikum, qadirli ko'rilmen. Efirde Yemen Jarqin bağdarlaması. Studiyamızdan bugünkü kürmetli qonağı, Qazaqstanın eñbek siñirgen qayratkeri, Qazaqstan Respublikası bilim beru isining üzdigi, kürmet ordeninin iyegeri Marziya Aytbayqızı Turlıqanova. Marziya apay, arnamızğa qoş keldiñiz. Waqtıñızdı bölip, studiyamızğa kelgeniñiz üçin sizge alqısımızdı bildiremiz. Endi siz endi elimizge belgili ustaz ğana emes, 10 бала тәрбиелеп өсірген ардақты анасыз. Жалпы мынау Болат ағамызбен бірге көтерген сол шағырыңыздың алғашқы қадамы қалай басталып еді? Әрине, бәріміз де жас болдық. Бой жеткен болдық, боз бала болдық дегендей. Білім аламыз деп оқыдық. Мына дүниеге келгеннен кейінгі әке мен шешенің берген тәрбиесі ата-анамыздың. Сол тәрбиедегі артып отырған сенімі, соны ақтаяламыз ба, жоқ па деген, ол әрбір қыз баланың да, ұлдың да ойында болатын дүние ғой. Әкем 45 жыл бастауыш сыныптардың мұғалімі, ұстазы болды. Еңбек қызыл ту орденін марапатталды Совет одағы кезінде. Сонда жанында отырып, сол дәптер тексеріп отырғанын көрем, сабаққа қалай дайындалғанын көрем, көп нәрсе үйрендім сол әкемнен. Сол кісінің жолын қуып, мен де осы мұғалімдік мамандықты таңдадым. Мен мына Семейдің педагогикалық институтын, Крупский атындағы физика-математика факультетін бітіргем. Өзімде мінекей 20 жыл болды ұстаздық етіп жүргеніме. Әлі де жұмыс істеп келе жатырмын. Ұстаздық жұмыс істеген ол енді ата-анадан кейінгі екінші ата-ана сеніп тапсырғаннан кейін, келешек ұрпақты тәрбиелеп жатқаннан кейін менің міндетім сондай зор. Соған әкеме де, анама да рахметімді айтамын. Өсіп жүргенім қыз баланы қалай тәрбиелеу керек екен, үйдегі тәрбиесіне де рахмет. Өйткені келген жерінде басқа жұртқа келсем де ұрпақтарын көбейтіп 10 баланы әкелу деген, 10 баланы әкеле жүріп қызмет жасау керек деген. Енді ол оңай қолдан келе қоймайтын дүние. Сіз енді мына 10 бала тәрбиелеп өсірдіңіз. Енді негізінен енді бұл енді үй шаруашылығымен айналыстыңыз, үйде отырдыңыз, бала тәрбиесімен айналыстыңыз. Енді Болат ағамыз болса, түзде жүрді ғой негізінен енді. Ол кісі мына бала тәрбиесіне көңіл бөле алды ма деген сауал бар. Дұрыс айтасыз. Бұл қазақта атал сөздер бар ғой. Әке сезді болмаса, бала есті болмайды деген сөз бар. Сондықтан да қыз бала болсын, ұл бала болсын, оның тәрбиесіне әкенің үлкен назары керек. Әкенің анадай емес, жүрегі ананың жылы кейде кешірімді болады, кейде сыйпап, кейде бетінен сүйіп, қалайда кешіре салу жағына қарай ыңғайланады. Ал әке оған қарағанда кішкене қатаңдау болу керек. Сондықтан да сесті болу керек деген сол сөз менің ойымнан кетпейді. Міне осыны жастарға да айтар едім. Әкенің орны бөлек, асқартау болып тұрады. Әкені құрметтеу, әкеге деген баланың махаббаты, қыз болса да, ұл болса да керемет болу керек. Әкесі бар кезде тып-тыныш болу қалады ғой. Қандай сөз айтса да мысалы. Ал енді кішкене босаңсытып шешенің жанында жүрсе, онда еркелеп, кішкене анау мынау, кішкене балдардың қимылы еркелікке қарай көшіп кетеді. Марзия апай, енді мынау сіз енеңізбен қалай тұрдыңыз, енеңізбен арада қарым-қатынас қандай болды? Бұл сұраққа жауап әрине мына бүгінгі жастарымызға сіздің өнегеңіз, сіздің көрген түйгеніңіз ауадай қажет. Рас айтасыз, қазір кезде жастарға қарап отырып, енді өзіміздің балаларға ғана емес, сол балалардың балалары немерелеріміз де өсіп, олар да ұзатылып, келін түсірдік. Міне енді шөбереге қарай ыңғайланып бара жатырмыз. Оған тәуба дейміз. Бірақ қарап отырсаңыз, кейде ойлайды адамдар, заман өзгерді ғой, қазіргі заман басқа ғой, жастардың көп тыйым салмау керек, емін еркін өсуі керек деген сияқты. Ол рас. Бірақ ең негізгі тәрбие ата-анадан бастау алады ғой.
Yani bastav deген сөзүн өзү белгилүү кой. Бастаудун суун тазартып койсоңуз, мөлдүрөп суу токтомой ага берет деп мөлдүрөп кандай тамаша. Ал бастаудун басында тазалык болмаса, одон суу да акпайды, кир-кир болгон суу ишкем түшпөйт. Мисалы, сол сыяктуу тәрбиенин көзү ата-анада. Жаман болсун демейт дүйнөгө келген баласын. Бар колунан келген, әке жагынан болсун, ана жагынан болсун. Сонда мен ойлайтыным, енді заман өзгерсе, өзгерер, жаңарып жатырмыз мінекей. Жаңарып жатырмыз, бірақ адам өзгеруге болады. Сол қазақ қазақпыз. Сол жастар өсіп жетті қазір үлкен ата-апа. Дүние салып кеткендер бар. Ол табиғаттың заңы. Сондықтан ойлаймыз, осы көрінген балаларымыз аман болса екен. Жақсы, бәрін де тілейміз. Бірақ енді сол кішкентай дүниеге қыздың қыз бала болып үйінде отырып қалмайды ғой. Ол ертең жат жұрттықтың басқа жұртқа баратын адам. Ол жерге ол келін болып түседі. Ал келіннің жақсылығы барған жеріне байланысты дейміз, ол рас. Бірақ соңғы дейін барған жерінде жұмыстарын меңгеріп, тіл табысып кететіндей, жақсы жағдайды болғатындай, көңілді жүретіндей, құрметке бөленетіндей болса жаңа қызымыз, ол біздің ата-ананың еңбегі ғой. Сондықтан да ата-ананың үміт артып отырған қыз баласы біреудің келіні. Ал енді барған жерінде өзінің анасы емес, ене деген атпен жаңағы екінші анасын табады. Ене десе кейбір жастар кішкене түрпілеу естейді ғой. Олай емес. Ол ене де біреудің қызы болған. Оның да ата-анасы үйретті. Мен де енді біреудің қызы болсам да жат жұрттыққа келгеннен кейін ене тәрбиесін де көрдім. Өз шешемнен кейін ене тәрбиесін көргендіктен ол кісі де ұстаз болған. Осының бәрі маған өте көмек берді. Бір ортадан бір ортаға үйреніп кету қиын ғой. Сондықтан ене сол барған қызды өзінің қызындай көріп, өткен мен кеше өзімді келін болып түсіп едім. Басынан өткен оның барлық оқиғалары қайталанады ғой. Сондықтан да бұл баланың әлгі айтады ғой, жақсын асырып, жаман жасырып деп ұзатқанда баталарды беріп, неше түрлі жақсы аттаулы сөздер айтылып жатады. Сондықтан әлгі жаңа қыздардың, ойлаймын мен, жақсы келін болып кетуі енеге байланысты. Өзінің бауырына тартып, сол өзінің ішкі тәртібіне сол әулеттің үйретіп, бауылып, бауырына тартса өз қызындай. Ол енеден артық ене жоқ. Ол келіннен артық жоқ. Екеуі тату. Өмір бойына сол жат жұрттыққа барған қыз сол жақта мәңгілік болады ғой. Сіңіп кетеді. Енді мынау Болат ағамыздың да дүние салғанына қазір енді бір ширек ғасырға жуық уақыт болды. Сол Болат ағамыз туралы естеліктер айтып отырсаңыз, ол кісі қандай еді, бір әңгіме естігеніміз бар. Ол кісі жаңағы мына балаларын, ұлдарын таңертең өте ерте оятып, өзімен бірге жүгіртетін еді деген. Физкультура институтын 54-ші жылы бітіргеннен кейін, осы қалада қалуға ұйғарған екен, бірақ мен туған еліме барып, ауылдың спортын көтерейін деп, өзінің еркімен кеткен. Сонда жұмысты бастады мына Ұржар ауданы. Бұрын Семей облысы болды, қазір Шығыс Қазақстан. Ал енді үлкен бабаларының қорасы, жаңағы мекен жайы оның барлығында Жарма ауданында негізінен. Барғаннан кейін жаңағы мектепте сабақ бере жүріп, енді жас жігіт, өзі де жақсы жаңағы күреспен шұғылданады. Сонымен өзі де жаңағы дайындаған балаларды да жиі-жиі жарысқа апарып отыратын. Жарысқа апарғанда кілемге көбірек шықса, өз сияқты басқадай балалардың салмағы бірдей, өздері дайындайды ғой. Сол балалармен көбірек кездесетін болса, бұлардың шыңдалып, қайсысы қалай екенін адам да біліп отырады. Содан олар өседі. Ертең үлкен-үлкен кілемдерге шыға бастайды деп отырады. Сөйтіп ауданның, облыстың, республикадан үлкен-үлкен дәрежеде балалар шыға бастады. Ал енді өзіміздің семей отбасына келсек, бізде енді ылғи ұлдар, жаңасыңызды айтқан. Енді ол кезде балалардың барлығын таңертең 6:30-да тұрғызып алады. Кейде мен анамын ғой ойлаймын. Таң атпай неменеге тұрады екен кішкене. 8:00-де сабақ басталады. 8:00-ге дейін
мектепке бару үшін олар жаңғыдай алып жарымнан қалмайды. Мектептің алаңына алып кетіп, о жер жақын ғой ол жерде. Бәрі автобус саны мұнымен жүрмейді, көлікпен жүрмейді, жаяу бара салады. Түгел алып барады, үлкені болсын, кішісі болсын. Сонымен өз алдыда жүгіреді. Кейбіреу барғысы келмейді. Таң атпай ұйқысын қимаған кішілеулері қиқалақтап оған қарамайды. Әк сесті болсын дегенім сол өте қатал ұстады балаларды. Оның пайдасы бар екен. Міне осының бәрі ұлдардың тәрбиесі, денсаулығы, келешегі. Арасында үйде үш бөлмелі үй болады ары кеткенде. Ана сапқоз жерде тұрғанда сапқоздың беретін үйі бар мұғалімдерге. Соның бір бөлмесін спортзал сияқты қып қояды. Әуелі қалың текеметті салады. Үстінде тағы да ауыр әлгі жұмсақ емес көрпелерді сақ қояды батпасын деп. Соның үстінде күрестіреді бір-бірімен, бір-бірімен. Сонда ғой осы Дәулетке өзінің көзі түсті. Әкес балаға сыншы деген. Бұл сөзде рас. Мынаның бәрі күреседі, бәрі жақсы, өзі үшін ол күрескенде. Енді ден сау, дұрыс азамат болып өссін. Ал енді мына Дәулеттен үміт көп дейді. Әңгімелесіп отырып. Дәулет жалпы Дәулет демекші, Дәулет бала кезде қандай болып еді? Жалпы басқа балалардан сіздің ойыңызша бір айырмашылығы болды ма осы? Есінде бір тәртібінде болсын, жаңағыдай өзінің еңбекқорлығында болсын. Болды. Әлі күнге дейін мен айтамын ғой, Дәулет бір түбі, айналайын, ренжімеңдер, қалғаның бір түбі. Бірақ барлығында маған 10 бала, 10 саусағым. Оның бақыты, оның ырыздығы, оның тіршілігі, оның отбасы мысалы. Бәрі бір қалыпқа сап қоймайды, бір үйдің баласы деп. Ол әртүрлі. Алла тағала солай жаратады. Мына 10 саусақ. Бірақ бәрі де керек маған. Қолға 10 саусақ та керек. Сол сияқты 10 баланың жаңда айырмашы болады деп. Сондықтан Дәулет бір төбеде, қалғандарың бір төбе. Оған да ренжімеңдер. Бәрің маған бірдейсің, керексің деп. Оны басын ашып алдым осы сөздің. Өйткені Дәулеттің әлгі жаңа кішкентай күнде өзіңіз айтып отырсыз ғой. Бір ерекшелігі анаға маған өте жақын болды. Жаңағы үш бөлме, төрт бөлмелі үйде жоқ, үш бөлмелі үйде отырмын ғой. Сонда өзім сабаққа дайындаламын, дәптер тексеремін, сағатым болса көп, қалмаймын жұмыстан. Ол кезде жұмыстан қалу біздер үшін ыңғайсыз. Үйдегі шаруаң бар, қонақтарым келіп қалды, мал ұстаймыз. Жексенбіге қарсы мен үйдегі перде андай-мындайлап жуып аламын да. Демалыс күні таңертең ерте тұрып алып ағартамын, бөлмені бітіріп тастаймын, жуып жайып аламын. Одан кейін барамын да жаңағы үтіктеп қойған алдын ала нелерімді ілемін. Сол күніңді бітіріп шығамын да. Енді демалыс күні істеген тірлігім бұл, түннің бір жеріне дейін. Дүйсенбі күні қайтадан сабағыма кеттім. Сонда менің жанымда жүретін осы Дәулет. Түн ортасына дейін қалмайды. Кіп кішкентай болып, қайсын әперейін, мынаны әперейін, мынаны да апарып қояйын ба, сөйтейін бе. Жата бер, ұйықтай бер дейін. Маған қайта тыныш болса, тез жұмыс істеп тастаймын. Ол сонда кетпейді. Содан міне әлі күнге дейін, әлі күнге осы баланың осы бір қасиеті. Қызық, бір бала жақын болады екен адамға. Мына енді Дәулет енді әкенің үмітін, әкенің сенімін ақтап, кейін енді бүкіл елімізге белгілі, бүкіл әлемге белгілі даңқты балуан болды ғой енді. Мысалы 1988 жылғы Сеул олимпиадасындағы мына ақтық сайыс есіңізде болар. Сол кезде сіз қандай күй кештіңіз? Есімде, телевизордың алдында отырмыз бәріміз. Әлгі баласы атқа шапса, анасы тақымын қысып отырады дегендей. Сол өзің күрескендей боласың. Сонда бәрі жақсы келе жатыр. Енді финалға Ким Мин Нам, корейлік балуанмен кездесетін болды. Бірақ алдыңғы кездесулерде Ким Мин Намды жеңіп отырғанмын. Сонысын енді әрбір жаңалықты естіп отырамыз ғой келгенде жарыстан кейін. Енді финалға шықты, ол күшті дейді ол балада. Бірақ алдында мынандай жетістікке жетсе, осы жолы Құдайым енді осы қазақтың туын көтерсе екен деген ой болды. Бірақ бөлуге де болмайды. Әркімнің баласы өзіне, әркімді жеңіске жеткісі келеді. Сен былай, сен былай деп мен еш уақытта айтпаймын. Өз балама да ондай тілемеймін.
Бирок айтор баргандан кийин кайдан кетти? Казакстандан кетти. Казакстанга атын жалоон көтөрсө, эндран ойнотса. Сөйтүп барып бир эңбек жасап келетин болсо деп ойлойсуз го? Сәти мен болсун деген сөздү айта бердим. Кырсык болмай сәти мен болсун, кырсык болмай сәти мен болсун. Карей баласын 4 тагандатып койгонда Дәүләт үстүнөн келип аны кабыштыра кушактап алды, көтөрдү. Со жерде бул бир не эки приём жасайтын жаксы билем мен. Көтөрүп алды да бир аунатты да экинчи аунатып четке таман чыкты го. Энди экөөн бермесе де бирөөн берен чыгарып ордунан атып турдум. Экөөнде бирөө да жок болду го. Осындай жагдай болгонда отурдук да калдык. Келеси жылында кийменден бере жатыр. Энди жолдос сыяк жүргөн азамат го. Саган амандасайын деп тур чеше. Келсин бе деп. Өйтөм келсин. Онун ишкандай жазык жок. Келсин, келсин. Ол да сен мен жолдос сыякты жүрдү, бирге жүрдү. Онда ишкандай мен шаруам жок. Өкпөлөмөйм, эмне өкпөлөймүн? Кайта мен куттуктайбы бул аны? Я, спорттун аты спорт го энди. Сон мен аудармашы бир кыз бар, экөө келди. Самолеттен түскөн үй маган келди. Әуел анага сәне билейк деп. Келдим, кушактап, канча мыкты болуп турсам да, өзүмдү өзүм мыкты ұстап, көзүмдөн жас кичкене мөлкүлдөп кетти. Арка жагында турмун го, энди көрмөйдүм. Сонун бирок жыйналып өзүмдү өзүм. Айттым ана кызга переводду ашайын деген. Мен бар айтар сөзүм, Сеул олимпиадасынын чемпиону болуумун куттуктаймын. Казак жерине кош келипсиз. Казакта макал бар. Сыныктан басканын бәрі жоғат деген. Мен баланың жеңісі сізге кішкене жоқ кеткен сияқты деген менде ой болды дедім. Осын периодта бір тура деп. Болды, оның іштеңе деген жоқ. Дастарханым жасап, ана бала осында, одан кейін осы жақта бірлесіп жұмыс істеді. Семьясымен көшіп келді, қазақша оқып, кәдімгі өскенде туысқан болып кетті бала. А сонда мен тағы да Дәулетке бір риза болатыным. Ол еш уақытта кек сақтамайды. Сөйттім ау, былай болды ау, анау дұрыс болмады ау. Ондай жоқ, ондай жоқ. Еш уақытта бір адамға, бір кішкентайда, баяғыда Тұрлыхан атамыздың әкесі, Қасен Қажы деген екі рет қажылыққа барған бір орташа тұрмыста тұратын атасы айтады екен. Еш кімге жабырлап баратын құмырсқаға дейін дейсіңдер. Жамандық ойлама деп. Жамандық ойлама. Ол Алла Тағаланың жаратқан. Ер адамның отбасындағы абыройын көтеруде әйелдің алатын орны қандай? Жалпы мына ерінің қабағын баққан әйелдің елдің ішіндегі сый қадірі де жоғары болатынын кезінде бабаларымыз айтып кеткен емес пе енді? Иә. Дұрыс айтасыз. Атам заманнан келе жатыр. Мына ер адамды отбасындағы қазір отағасы деп айтып жүрген жастар үйреніп жатыр, ауыздар дұрыс ол айтқаны. Жаңағы отағасы айтпай, рұқсат бермей, ешқандай қимыл болмау керек. Дастарханға отырғанда да әуел отағасы келіп, ауыз тигеннен кейін барып, алдынан өтпеу, қарсы сөйлемеу, енді оның барлығын шеше тәрбиелеп жатады. Ол азаматтың орны табылмайды еш уақытта. Соны сыйлай беріңдер деп қазір де қыздарға, жастарға айтамын. Азаматтарыңды сыйлай беріңдер айналайын. Құрметтеңдер. Ертең балалардың да алдына келеді ол. Үйренгенін жасап, олар да өзінің барған жерінде сондай жақсылықтар жасайды деп. Ер адамдарын сыйласа, нағыз келін, нағыз ана, кемеңгер ана, кемеңгер әже болып шығатыны мен көзім жетеді. Бәрекелді. Мынау енді сіз мына ширек қасыр дәріс беріп келесіз, ұстаздық етіп келесіз. Оның ішінде мынау математикадан сабақ беріп келесіз. Жалпы мынау қазақ баласының осы математика деген бейімі, икемі қандай? Біздің қазақ халқы шыдамды, төзімді. Сонан кейін олар тез қабілетті үйренуге қабілетті. Сіз жаңағы ұстаздық еттіңіз, кейін мына болашақ деп аталатын мамандандырылған қазақ бір арнайы қазақ орта мектебін аштыңыз ғой. Осындағы мақсат, жалпы мынау осы мектептің басқа мектептерден айырмашылығы қандай? Дарынды балалар жинайын деп, тіпті мына шет жақтан облыс облыстан болса да
Bir керемет балалар да оқыянмай жағдай келмей жатқан енді бұл жаңағы негіз ғой, тоқырау кездері ғой. Сонда ойлап тендерге қатысып мен де бір мектептің ғимаратын алдым. Кішігірім сол Сейфулинаның бойында бірінші алмат жақта. Сол мектеп қалдында. Оны мен бұзғам да жоқ, түзегім де жоқ. Қайта ремонттап, қайтадан жөндеуден өткізіп, жап жақсы қып Kızıl kırpıştan salınan jıl jıl ençeyin süp süykümdü bu sol orında tur. Aynabası da, işi de, bär mektepten say geled bär de. Son mektepte aşayın de oy geldi de, tenderde koygan eken, tenderden katsıp ballarım aittim. Men bir darımdı ballardı, azgın taygana ballardı. Cinabalayın da, so ballarımın oğup kürün jülüp. Osun da prezidentimizin de osun da sözünde aytılıp yatır de. Son men darımdı ballarga arnalgan de, janağı mektepte açtım. Şet jaqta oblıs-oblıslardan da kelip jatta. Jatqızıp endi oqıyın dayın desem, bir etajın ülken emes özü. Bir 400 balaga arnalgan da sonday. O kezde tağı da ata-anası janında bolmasa, anandai jağıday bolıp jatqanda qalay boladı eken bul balalarning jawapkerşiligi moynıma qalay alar eken dep tağ oylap odan tartındım. Bıraq mektep jumıs istep ketti. Қаншама балалар бар қазір еліміздің түкпір-түкпірінде еңбек етіп жатқан. А соны атын қалай қоямын деп ойладым да, бұл болашақ болсын, болашақ, келешек балалар. Еліміздің болашағына қызмет ететін сондай бір дарынды балалар болды, келді балалар болды, дарынды балалар болды. Енді ол кезде өте жақсы жұмыс істеп, алдыңғы қатарларды алып, 3 жылдың ішінде мен бір республикалық байқауға қатыстым. 3-ші орын алдым сонда. Қанша мектептердің ішінде. Енді жанталасып, жанды қоймай, былайша айтқанда, беріліп істейін де мектепке. Оған өзім қуаныштымын. Әлі де міне қызмет жасап, жұмыс істеп жатырмыз. Мектепте жұмыс істеп жатыр. Апана, сіз өзіңіздің тәжірибеңізде қиын балалар кездескен болар. Олармен қалай жұмыс істедіңіз, олармен қалай тіл табыстыңыз? Әлі бұл біздің өзімізде жатқан проблема болар, оларда емес. Дұрыс айтып отырсыз. Ол баладан көретін іштеңге жоқ. Менің өзімдің ойым. Әрине, бұрында болған, қазір де бар. Ол балалар қиын-қиын дейді, ол қайдан қиын болады? Кім үйретті оны? Не болды солай болды? Алла тағала нәресте бергеннен кейін шіретіп жерге түсті. Ол іштеңгені білмейді. Ол перзент, таза. Ал ары қарай енді алып кету кімнің мойнында? Жаңағы ата-ана соны сезсе ғой шіркін. Ол тәрбие деген өте қиын. Ғұлама әл-Фарабиді айтқан ғой. Әуел тәрбие керек, содан кейін білім керек. Тәрбиесіз берілген білім ол адамзаттың қасқышауы деп айтқан. Ұзаққа бармайды. Ол ұзаққа бармайды. Жалпы мына оқытушыға қандай қабілет, қандай қасиет керек деп ойлайсыз? Жалпы оқытушыға керек ең басты нәрсе не? Енді мен осы 50 жылдың ішінде қаншама өзімде жұмыс істедім, одан кейін басшы болып жұмыс істедім 25 жылдай. Ішінде қосқанда мектеп оқушысы мен меңгеруші завуч дейміз ғой, одан кейін директор болып мектептің. Сондағы кейінгі кезде өзіңізге де бір тәрбие жағынан өткен кеткенден бір кішкене қоржынын толтыра бастай екесіз. Апырай, ананы жасағанда солай болушы еді, мынау бұлай болушы еді. Сонда біз кемшілік жіберіппіз, енді бұлай болу керек еді. Мына біздің жаңғыртудың үшінші кезеңіне келдік деген сөзді естігенде де мен ойладым. Рас, рас. Бірінші кезеңнен өттік аман есен, екінші кезеңнен өттік, үшінші кезең ең негізгі мінекей тамаша кезең болып тұр ғой. Дүниежүзіменен бәсекелесуге түсуге жағдайымыз бар деген сөз. Әлгі президенттің айтқанындай, нық басымыз аяқ, нық бас аяқ деп. Со басатын 100 қадам деген дайын тұр ғой мен. Со 100 қадамның аясында аяқ нық басып кірісу керек, кірісу керек. Әуелі бірақ тәрбие мектеп жағынан мұғалім болғасын айтам ғой, атаны болғасын, кейін әже болғаннан кейін тәрбиеден басталса бәр жақсы болады деп ойлаймын мен. Сіз енді әңгімеміздің басында мана сіз енеңізбен қандай қарым-қатынаста болды деп сұрақ қойған едік. Енді қазір өзіңізде мынау немере, шөбере сүйіп, өздеріңізге келін түсіріп қаншама келін сүріп, немере шөбере сүйіп отырсыз. Келіндеріңізге қалай қарайсыз? Қандай енесіз? Жеті келін бар. Ана немере келіндерім бар тағы да.
Менде 25 немере, 18 шөбөр бар. Алла берекесин берсин. Иә. Ал енді мен балаларыма риза болатыным. Отбасында отбасындағы өзінің балаларына, жаңағы серіктеріне дұрыс бақыт беріп отыр деп. Өткен көбінесе өз балаңа байланысты ғой. Егер өз балаң андай жұмысқа кеттім, мына жұмысқа кеттім, қолым тимей қалды, сөйтіп бүйтті деп, ана ата-анамен байланысты алыстатып алса, ол жақсы емес. Менің риза болатыным, күнде таңертең міндетті түрде маған қоңырау түседі. Алланың разылығы, ананың разылығында дейміз ғой енді. Әжім, ал енді соған қарап келіндерді сондай. Бір келін бетіме бақырайып қарап көзіме. Не болмаса, жоқ, бірдеме ақылдасамыз ғой енді, бір шаруа боларды бәрін жинап алып. Мынау бұлай емес, мынау бұлай жасайық. Ондай сөз айтпайды. Мен оған үйренгем де жоқ. Құдай ондай сөзді естіртпесін деп өздеріне де айтам. Енді сендер өз келіндеріңді солай жасаңдар. Айналайын, мен сыйласаңдар, өз алдыларыңа келеді, өздеріңді Құдай сыйласын. Бала шағаңнан қайтсын деп сөйтіп отырам. Сондықтан да ол олай болғанда, енді оның балаларын екі жақтан тәрбиелеп жатса, олар шықпайды. Немерелерім тіпті тамаша. Айтпайтын шешелеріне сырларын айтады келіп, иә. Ұл болсын, қыз болсын. Бұл да сіздің енді мейіріміңіздің, оларға деген бір жаңағы, олармен тіл табысуыңыздың бір көрінісі деп білеміз ғой. Оған бір жағынан жаңағы мұғалімдік ағартушылық жұмысын әсер етеді, екінші жағынан сол енді жас келгеннен кейін адам дана болу керек. Дана, кемеңгер ана, кемеңгер әже деп жатады. Ол көп білгеннен, көп өнегесі бар, айтатындай жастарға бір дұрыс із қалдырып, сөз қалдырып, іс қалдырып кететіндей соған жетсем екен деп. Өйткені баратын жеріміз ол жақын. Алла тағаланың енді оған осындай күндерге жеткізгеніне ризамыз деп, күнде тәубеміз жасап, шүкіршілік етеміз. Бәрекелді, иә. Елдің тыныштығы, халықтың амандығы керек. Өсіп өркендесін, жастар өсе берсін. Амин. Бірақ тәрбиені, тәрбие болғанда біздің өзіміздің ұлттық тәрбие, салт дәстүр міндетті түрде. Енді Алла отбасыңызға береке берсін дейміз. Мынау немере шеберлеріңіздің қызығын көру нәсіп етсін Алла Тағала. Студиямызға келіп, өзіңіздің уақытыңызды бөліп, өзіңіздің мынау мағыналы әңгімеңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Студиямыздың құрметті қонағы болған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі құрмет орденінің иегері Мәрзия Айтбайқызы Тұрлыханова. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше алайын.